Шында мына Питерден кийин Шәуәл айы келе жатыр ғой. Соған байланысты да біздің көрермендерімізден көптеп Шәуәл айына байланысты сұрақтар келіп жатыр екен. Соның бір қатарында Шәуәл айының жалпы маңыздылығы қандай? Ол міндетті түрде өтелу керек пе? Жоқ әлде ол бір белгілі бір деңгейде жай ғана күндердің бірі ме деген сұрақтар келіп жатыр. Осыған байланысты Шәуәл айының құндылықтарын айтып өтсеңіз. Бұл діни кітаптарға байланысты бізде үш анық дегенде Шәкәрім Құдайбердіұлы және мұсылманшылық тұтқасы деген Ыбырай Алтынсарин жазып кетті. Сол Ыбырай Алтынсарин жазған кітабында Рамазан деген өзі жаңағы күйдіру деген мағынаны білдіреді дейді. Жаңағы күйдіру деген не? Күнәларыңды күйдіреді дейді Алла тағала. Ал негізінде Рамада деген сол таза саф алтын болмаса күнге жақын тұрған деген мағынаны білдіреді де. Яғни күнге күйдіруші жалпы. Енді сондықтан Алла тағала сондай бір ай, тазалаушы ай болғандықтан мұсылман құлына осы айға бірден кіріп кетіп жаңағы өз өзіне түсінбей қалып күйіп кетпес үшін бізге Алла тағала алдынан Раджаб және Шағбанды қойды, артынан тағы да бітіп қалған кезде өкініп қалып жаңа тағы да насыренсе түсіп жаман болып қалмау үшін Шағбанды, Шәуәлді беріп қойды Алла тағала. Жайлап Рамазанға жаңа әлгі екі аймен дайындалып кіресің де Рамазанға кіріп құлшылығыңды спокойно былайша орындап кетесің. Сөйтіп Рамазан ойбай бітті деп жүрегің ауырып жатады, бірақ мына жақта үміт етесің, тағы да бір алты күндік тұр ғой, бір сонымен де бір күнәм кешіріледі дейсің де, ана Алла тағала сонда қолына сондай мейірімдік беріп қойған ғой. Алты күн бір ай ұстадым, алты күн ұстасам бір жылдық сауабын береді дейсің де. Сол алты күндік негізгі несі Алла тағаланың бізге берген бір нығметін бірі осы деймін де. Жаңағы Рамазан айы бірден бітіп қалса әркім Алла тағаланың құлдары бір өкініште қалып бармағын шайнап қалушы еді да. Ал бірақ Алла тағала сонда бір ерекше бір қасиетті беріп қойды. Шәкәрім атам үш ақ түрлі өмір бар деген өлеңді айтады ғой. Жалпы айтады, адамның басы сәби, ортасы адам, шал болып қартайған соң кетті шаман. Мақтап жүрген өмірің осы болса үш ақ ауыз өлеңмен болды тамам дейді да. Қараса мынау Рамазанда сол алғашқы 10 күн сәби кез Рамазан. Сәби кезінде ана жайлап буыны қатайып енді еңбектеп жатқан кезде біз жайлап жайлап үйренісеміз. Ортаған кез адам кезі. Осы кезде құлшылық амалдар жайлап жайлап көбейтесін. Арттырамыз. Ал соңғы кез қартайғаныңыз, қартайған адам міндетті түрде құлшылыққа не алады ғой, ар жағын ойлайды ғой енді. Жайлап жақындап қалдық, намаз оқымасақ болмайды деген қарттарым шығады ғой. Сол сияқты уже соңғы жағында одан сайын күшейтуің керек. Өйткені айтқан менен нейрон бұл тозақ отына сақтайтын кез. И ары қарай сол тоқтап бітіп қалған кезде Алла тағала біздерге мына жақтан Шәуәл деп беріп қойды. Құлым осы алты күнді ұста дейді, алты күннің ішінде сен бір жылдың сауабын аласың дейді. Сондықтан осыған біз ниеттенуіміз керек ары қарай дайындалып. Рахмет, көп көп Алла разы болсын. Бізге тағы да көрерменіміз хабарласқан екен. Құрметті көрермен, сіз тыңдап тұрсыңыз. Саламатсыз ба? Мен сізге сұрақ қояйын деп едім. Бірінші Шәуәл айының оразасын ұстау керек пе, немесе қарыз күндерінің оразасын ба? Сұрақ түсінікті. Сұрақ түсінікті. Алла тағала біздерге сондай бір Рамазан айын керемет бекітіп берді. Оның алдыңғы Раджаб, Шағбан айлар, кейін ары қарай Шәуәлді де берді. Енді Рамазан айының оразасы қазасы қалған болатын болса, екі түрлі көзқарас бар. Бірі қазаны сразу өтейді, сол қазан сразу өтеп кете беретін болса, ана Шәуәл айында оразасы жалғасып кетеді. Яғни мына жерде два бадлам дейді ғой. Бір нәрсемен екі сауап кенеледі. Ал енді кейбір ғалымдардың айтқаны бар, бірінші жаңа Шәуәл айының оразасын ұстап ары қарай қазасында өтесе болады. Негізі алғашқысы дұрыстау. Тамаша жауап, тұшымды жауап болды деп ойлаймыз.